Қолайлы жағдайдың барлығы жасалған. Қазақстанда төтенше жағдай режимі аяқталғаннан кейін Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамы жұмыскерлерін өнеркәсіптік алаңға теміржол көлігімен тасымалдауды қайта бастау туралы шешім қабылданды. Бұл міндетті сапалы қызмет көрсетуші Желдор Транс Ақтөбе жауапкершілік шектеулі серіктестік атқарады. Қазіргі таңда компания вагондарды жайлы жасақтау жүргізген. Қазақстанда төтенше жағдай режимі тоқтағаннан кейін Шұбаркөл көмір акционерлік қоғамының қызметкерлерін өнеркәсіптік алаңға теміржол көлігімен жеткізуді қайта бастау туралы шешім қабылданды. Қарағанды қаласынан 500 шақырымнан астам жерде орналасқан кәсіпорынға автобуспен немесе жеңіл көлікпен жетуге болады. Алайда теміржол қатынасы бүгінгі таңда кен орнына жеткізудің негізгі қауіпсіз және ыңғайлы тәсілі болып табылады. Сапасы тексерілген тасымалдаушы Желдор Транс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жұмыскерлерді кенішке қолайлы жағдайда жеткізеді. Тендердің нәтижесінде барлық бағалау өлшемдеріне сәйкес келеді деп осы компания таңдалды. Мұнда жолаушыларға арналған USB коннекторы бар розеткалар, жарықтандыру шамдары бар, қыс пен жазға арналған тұрмыстық сплит жүйесі ұзақ мерзімді тұрақ кезінде де жұмыс істей береді. Жалпы сумен жабдықтау жүйесінен ағатын көлдерден адамдарға кез келген уақытта ыстық шай ішуге болады. Және де бастысы, вагонда эпидемияға қарсы шаралардың барлық түрі қамтылған. Өзінің жайлы вагондарында жолаушылар үшін қолайлы жағдай ұсынатын Желдор Транс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі компаниясының ұсынар жайлылықтары мұнымен шектелмейді. Өткен жылы тасымалдаушы вагондардың ребрендингін жүргізіп, оларды ERG компаниялар тобының корпоративтік түстеріне бояды. Аталмыш компания жұмыскерлердің вахтаға жайлылықта жеткізілуін өте маңызды фактор деп санайды. Қызметкерлердің көңіл-күйі вагонның алғашқы баспалдақтарынан басталады, және мұны Желдор Транс Ақтөбе жауапкершілігі шектеулі серіктестігі сәтті қамтамасыз етеді. Осы орайда сапары мен тасымалдаушы туралы алыс жолға шыққалы жатқан жолаушылар не ойлайды? Вагондар туралы 2-3 жылдың ішінде өзгерген андай адамға жасалған несі қолайлы жерлері жаңағы. Қыста жылы, жазда кондиционер бәрі бар. Бәрі жасал, шайда ыстық су бар, шайға. Енді жақсы. Ерекшеліктері енді осы вагондар өз келгеннен бастап қой. Енді алдында ондай болған жоқ. Осы келген жаңа вагондар ғой. Бәрі жаңашылықтар бәрі жақсы. Бәрі барлық жағдай жасалған ғой ішінде. Арман Қазбекұлы, Серік Тоғаев, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-арна.